Наргиза Эркебайгызы бүгін жаш мұғалим 2019 қару сынағына қызу даярдықта. Ал бүгін жалғыз емес, анткенан оқушылары сахнада Эжей менен біргелікте рол атқарып, алдыңқы орындарды бағынту әрекетінде. Құдай бір ұшу, әйелдің қатарында біз да финалға шығып отырамыз. Ұшыда финал жүріп жатат, толқын долар болатат. Бұрса оқушыларым менен даярдық жақшы. Шындығында біз мұғалим өз ешнерсе қалбайбыз. Бір адам, екі адам емес пе. Албетте оқушыларым менен шығады. Бүгінгі аябай толқындан сөйлей алмайтам. Оқушыларымның жардамымен бұрса бардық даярдық жақшы. Негізінен ошол. Жаш мұғалімдер сынағының финалдық басқычына 7 мұғалім таңдалып алынған. Алғашқы басқыч саламдашу менен башталды. Мындан башқа қатысушылардағы педагогикалық бағыттағы 6 басқычта көш сынашты. Мекенге ар жол сайын, мекенчіл ол қыздарды қоштықтырған мен мұғаліммен. Педагогикалық терминдер, педагогтор жөнінде сұраулар беріледі. Мына сұрақтарға жауап беріп біткеннен ең соңында өнер кесіп таңдап айт деп өзінің жеке шығармашылығын көрсетіп береді. Бұл жерде негізінен бүгінгісі шоу. Бірақ бұған шейін негіз өзекті ұпайлар берілген. Мына сұрақтармен еске алып, бүгінгісі қосылып, бас байға бірінші орын, екінші, үшінші орындар анықталмақшы. Тіктеп қарап, жан-жағымды қаранам. Аталған қару сынақ Ош шаарында екінші рет өткөрүлүүдө. Иш-чарадан максат жаш мугалимдерге стимул берип, аларды колдоо болуп саналат. Акыркы убакта бизде ушу мугалимдин кесиби коомдо түшүп атат, баркы түшүп атат. Мугалим кесибинин баркын көтөрүү, жаштарыбызды жаш мектептеги жакшы окуган балдарды мугалим кесипке кызыктыруу максатында атайын жаш мугалим конкурсун өткөрүп атабыз. Бирисе ушул жаштарга жакшы демилге, жакшы ушундай бир дем бериш үчүн. Жаш мұғалім 2019 қару сынағының жеңүүчүлөрү калыстар тобу тарабынан тандалып алынат. Баш байге ээсине 100 000 сом каралган болсо, калган орундун ээлери да акчалай сыйлыктарга ээ болот. Мындан сырткары өзгөчө мугалим деп саналган катышуучуга Египет өлкөсүнө эс алуу үчүн жолдомо берилмекчи. Аймерим Талымбек кызы Азамат Кубатбек уулу ТМЖ жаңылыктары. Еркебай кызы Наргиза Кабылгонова. 1-9 калган 10.